Тулпарта Альга поездының вагондары кенейет. Оны құрастыруға қажетті бөлшектер бүгін Астанадағы зауытқа жеткізілді. Осы жылдың аяғына дейін рельске барлығы 603 вагон шығарылады деп жоспарлануда. Айта кетейік, Тулпарта Альга поездының қазір 300-ден астам вагоны темір жолда қолданыста жүр. Ал вагондардың кенейтілуі билет бағасына әсер етпейді, дейді мамандар. Вагоны, которые сейчас в данный момент мы перевозим, это отличается. Бұл кальго вагондары бұған дейінгі шығарылғандардан 20 сантиметрге кен. Әрине, мұның барлығы пойыз жолаушыларының ыңғайлығы үшін жасалып отыр. Жобаны жүзеге асыру үшін әріптестерімізбен үлкен жұмыс тындырдық. Вагон бөлшектерін Испания корольдігінен Астанаға дейін жеткізу жолдары да жаңарды. Осылайша тасымалдау мерзімі 45 күннен 30 күнге дейін қысқарды. Мамандардың айтуынша, бұл заманауи мультимодальды тасымалдың нәтижесі. Енді тауарлар елімізге темір жол, теңіз, көлік және әуе сынды бірнеше қатынас түрімен жеткізіледі.